Келесі Жамбыл облысы Шучу құрамасы. Қарсы алыңыздар. Қайырлы кеш, Нұрсұлтан! Енді бірден айтып қояйын, мынау төртеу ғана шығыпты, неге азақ бұлар деп ойлап отқан шығарсыздар, шуда адам қалмады ма не деп. Жоқ-жоқ, бәрі аман есен, бәрі аман есен, шүкір аман есен, бәрілігі дұрыс, бәрілігіміз аман есен. Біз де жолдау көреміз, біз де жолдау көреміз, біз де жолдауды қолдаймыз. Біз осы ойынға құрамамызды 10%-ға қысқартып жібердік. Келесі ойынға 15%-ға қысқартсақ па деп жатырмыз, оның бәрілігі қытаның бюджетін сақтау үшін. Ал енді бірден айтайын, мынау шығады да, бүкіл команда шығады да, қазір карантинді айтады, иә? Карантинді айтып та жатыр ғой, оны біз айтпаймыз. Зачем оны айтып, халық өзі біледі. Карантинді айтып, біз карантиннің пайдасын айтамыз. Карантин бізге пайда тигізді. Мысалға, мынау Нұрланның 3 баласы бар еді. Қазір әйелі 4-сінде аяғы ауыр. Ол да карантиннің арқасы. Читок міне жалғас. Бойдағы үйленді. Ол да карантиннің арқасы. Таныс па? Жансерік, гольфы бар еді, гольфы бар еді. Карантинге дейін. Қазір сатып жіберді мысалға. Карантин арқасында гольф сатып жіберді. Айт, соның бәрін айтса, гольфін сатып жіберді. 42500 атқа түсті, содан кейін сатып жіберді. 21000 бермей қойды. Ауылда жаңағы дурактан ұтылып қалды. Соны айт, содан кейін жаңағы мен ауылда бір тіршілік болып ұсталып қалғанымды айт. Сонымен қазір побегте жүргенімді айтса, ақыры айтып жатсың ғой. Мен қазір сол осы қытайға осы қашып келіп отырғанымды айт. Милициялар іздеп жүргенін айт. Қазір мына жақтан бір милиция шығып мені алып кететінін айт. Бәрін айтса, ақыры айтып жатыр екенсің ғой. Побегте жүргенін бәрін айт. Пұл! Айтсай, неғып қарапсың, ал айт, не болды? Несі дұрыс па? Олай болса, шудың амбассадорлары, ой, амбассадорлары, біз бастаймыз! Тағы да қайырлы кеш, құрметті достар. Олай болса, барлықтарыңыз тойды сағынған шығарсыздар. Сол тойда болған жағдай. Ал енді мына екі жас бақытты болсын, әрдайым айтайын, бір жасықта қартайсын, күлімдеп істеп, жап-жас болып жүре берсін. Ал күлән, мына балалар бақытты болсын, енді мына ағаларың келемат белгілі себептермен, білесің ғой өзің де енді. Айтсай, ағаларың сотталып кет, содан келемайдыр деп айтсай, бәрін айтып отырсын. Достар, тамашалаңыздар, Қазақстан ұлттық құрамасының футболшылары шетел футболшыларына айтқан сөзі. Е, қалай екен көрілмесіз ойнаған? Ал енді құрметті көрермендер, сөзді шын айту керек, мына кейбір ауылды мекендерге, ауыл мекендеріне бір жоғарыдан бөлінген ақшалар жетпей қалып жатады. Сонымен көздеріңізге елестетіп көріңіздер, бір ауылға толығымен ақша бөлінген, тиын-тиынына дейін әкім шоке. Не аламыз, гиф ойнатып жібереміз а. Достар, өздеріңіз білетіндей, кез келген ауылда дәл осындай братандар болады. Солайды бірашқа. Не тірлік істеп отырсың өзің қазір? Ауылда ғой. Ауылда тірлік жоқ. Тірлік жоқ, жүрген сол. Болмайды бірашқа, тірлік жоқ деген болмайды. Бір бизнес ашу керек бірашқа, мен саған айтайын. 30 мың теңгең бар ма қалтаңда? Жоқ қой өз. 30 мың теңге мен болса беретін мен де жоқ болып тұрмын өзімде деші. Бір өзің 30 мың қарызға алсың інім. 30 мың алда, мысалы 1000 теңгеден тауық тауып беремін. 30 тауық аласың бірашқа. 30 тауығың әрқайсысы өлді күніне 2 жұмыртқа туып береді. Сонда қанша болады? 60 бола ма? 60 жұмыртқаң 50 теңгеден сатқанда кәдімгідей ақша 3 мың теңге. 3 мың теңге бір күнде сен оны 30-ға көбейт. Айына сонда сен кәдімгідей тауып тұрсың бірашқа. Оны аласың да ол жұмыртқаның ақшасын тиіспе бірашқа, тұра берсін ол. Тауық бар уже мыңнан аған. Өседі ғой. Мың жарымнан сатып, еп сатып жібереміз бірашқа. Мың жарымнан жібереміз. Жұмыртқаның ақшасы бар ғой. Екеуін қосамызда 4 мың үндіктер бар бірашқа. 4 мың үндіктер бар. Үндіктерді білесің ғой бірашқа. Еркектері средний 16-17 кило береді бірашқа. Мысалы, отвечаю. Інім, үндік ұрғашы аламыз біз бірақ. Ұрғашы аламыз. Бір еркек бар үйде, соны қосып жіберемін. Ұрғашы бір 50 үндік аламыз жаңағы тауықтың ақшасына. 50 үндік келеді, санап қойдым, есептеп қойдым деп. 50 үндік аламыз, примерно олар 3 айда жұмыртқалайды, жаңағы балапан басып шығады 3 айда. Ол бір басқанда 7-8 басады олар. Нәзік болады олар бірашқа. Кішкентай балаға қарағанда қарайсың оларға. Уайымдама, мен көмектесемін өзім бірашқа.
ұшып кетеді анау мынау өтірік әңгімені бәрі өтірік қанатын кесіп тастаймыз, нормально болады бәрі. Үш айда бір басады жаңағы 8-ден ба? 8-ден жаңағы где-то 5-тен деп алайық, өлгені бар, брагы бар, несі бар әйтеуір. Расходың бар, анау мынау жүрген галилаң бар ішкен. Сол ше кетіп қалады бәрі. Бәрі соның ішіне кетеді. Так. Одан кейін жаңағыны 4000-ден алдық қой. Үш айдан кейін басып шығарады, балапандарды 5000-ден жібереміз бірақ. Еркек қой, бәрі еркек туғызамыз, бір бәле қыламыз. 5000-ден жібереміз. Жаңағылардың, ұрғашылардың 4000-ден алдық, олар 3 айдың ішінде нормально болып қалады, оларды 6000-ден жібереміз, нормально ақша қоя аласың бірақ. Сол ақшаның бәріне қоя аласың да, інім, бір примерно өзің бір қазір өкімет көмектесіп жатыр ғой, субсидия бірдеңе беріп жатыр ғой. Сонымен бір фазенда алып ал сен. Бір фазенда алып ал да, елдің малын жина бірақ. Өзің жаңа 100 қойың бар, 100 қой алып жатыр бұл жер. Елдің малын 500 теңгеден бағып берсін де ештеңең кетпейді сен бірақ. Өзің бала шағаңмен барып отыр. Бір жыл ғой. Бір жыл кәдімгідей жұмыс істейсің ғана малды бағасың. Бір жылдан кейін жаңағы малың саған жұмыс істейді ғой. Жаңа фазенда бар ғой, жанынан құдық құрғызып беремін өзім. Құдық су жанында, так малың болады, жүз болады, көбейеді. Так болды ғой, бір жылдан кейін не жалдап қой, мал жалдап қой, мен саған тауып беремін өзім. Ішпейтін, шекпейтін баратындар бар. Бала шағасын отырғызып қоясың. Болды ғой, мер сап аласың, ауылда жүресің. Жұма сайын бір айшқа 3-4 қой садақа беріп жібер айшқа. Осыған ештеңе етпейді, осыған ештеңе болмайды. 100 қойың бар, 3-4 садақа беріп жібересің. Болды ғой, бірақ. Болды, түсінді ма? Түсінді. Давай, мен бетше мына нені жазып берші, мына. Самат Эсту деп жазып берші, біреу звондап жаңа. Мына пропущенныйдағы ма? Аха. Мәңіз аға. Давай. Жақсы аға. Давай. Гуля, жаңа газбен келіп тұрған кім еді? Кіргіш сол. Дезинфекция ғой, құрметті қонақтар. Дезинфекция шөпті дұрыстан пайдаланатын ол біздің команда. Құрметті қазақстандықтар, маска болмайық, маска тағайық. Рахмет.